Қайырлы күн әріптестер. Бүгін сіздермен IBL және PBL мұғалімнің бағыттаушы рөлі және оқушының зерттеуші бейнесі туралы айтатын боламыз. Біз кіріспе білімін айтайық. Қазіргі білім беру жүйесі, яғни жаңартылған білім беру жүйесінің қандай дәстүрлі білім беру жүйесінен қандай айырмашылығы бар? Бұл жүйеде біз оқушылар тек білімді меңгеріп емес, сонымен қатар оны өмірде қолдану, сын тұрғысынан ойлау және мәселелерді шешу қабілеттілігін талап етуіміз керек. Яғни сондай құзыреттілігі бар оқушыларды біз тәрбиелеп шығуымыз керек. Ол үшін бізге оқу әдіс тәсілдерінде шамалы өзгерістер енгізу керек болады. Мен бүгін сіздерге ұсынайын деп отырған әдістер ол IBL зерттеуге негізделген оқыту және PBL проблемаға негізделген оқыту. Яғни жаңартылған оқу бағдарламасының мақсатына жету үшін осы әдіс тәсілдер тиімдірек болу керек. Бұл жерде мұғалім мен оқушының рөлі өзгеру керек. Бұл әдістерді мұғалім ақпаратты берушіден бағыттаушыға қарай өту керек болады. Енді біз әлемдік тәжірибелерден қарастыратын болсақ, мысалы Сингапур елінде мұғалімдер жақсы, олар білім беру жүйесін осындай бір шарт тәрізді қоятын болса, бұл жерде оқушылар зерттеуші ретінде, мұғалімдер серіктестер, яғни үйлестіруші ретінде қарастырылады. Олар құндылықтарды, негізгі идеяларды, жалпы дағдыларды өте жақсы басшылыққа алады. Ал біз енді зерттеуге негізделген оқыту қалай жүзеге асады, сол туралы біз қарастыратын болсақ, зерттеуге негізделген оқыту дегеніміз не, жалпы сол туралы айта кетейік. Зерттеуге негізделген оқыту оқушыларға сұрақ қоюға, зерттеуге және жаңа білімді өз бетінше табуға ынталандыратын оқыту әдісі. Бұл әдіс оқушылардың танымдық қызығушылығын арттырып, олардың сыни ойлау қабілетін дамытады. Бұл жерде оқушы зерттеуші, оқушы сұрақ қояды, мәселені көтереді, сол мәселелерді шешу бойынша деректерді жинайды, соны қорытындылайды. Бұл үрдісте білімді оқушы сабақтың барысында білімді дайын түрде алмайды, өз бетімен ізденіп соған жетеді. Ал мұғалім бағыттаушы рөл атқарады. Мұғалім тікелей ақпаратты бермейді, керісінше оқушыларды дұрыс бағыттап қажетті құралдармен ресурстармен қамтамасыз етеді. Яғни қандай да бір заңдылық болса, мысалы Ньютонның бірінші заңы деген тақырып болатын болса, заңдылықты мұғалім бірден айтпайды, оқушыларға әртүрлі жаңағы проблемалар тудырады, болмаса соған жету үшін жағдай жасайды. Эксперимент жасауы мүмкін, болмаса бейне жазбалар көрсетуі мүмкін. Ол мұғалімдерге, оқушыларға ресурсты береді, оқушы өзі зерттеу керек болады. Шынайы өмірмен байланысты. Зерттеу нақты өмірлік жағдаймен байланысты болады. Оқушы өзі зерттеген құбылыстарды қоғамдағы, табиғаттағы маңызын түсінеді. Яғни оқушының функционалдық сауаттылығы артады дегенді білдіреді. Сын тұрғысынан ойлау және талдау, зерттеу барысында оқушылар мәліметтерді сұрыптап, салыстырып, себеп салдарын анықтайды. Бұл олардың логикалық, сыни ойлау қабілеттерін жоғарылатады. Жалпы зерттеуге негізделген оқыту ол қалай жүзу керек сабақтың басында, сабақ барысында қалай жүзеге асырамыз дегенде, бірінші біз оқушыны зерттеуге тартуымыз керек. Зерттеуге тарту деген сабақтың басында қандай да бір қызықты, яғни оқушыны сабаққа қызықтыру деп айтсақ та болады, бір жағдаяттар туғызу, бір эксперименттер көрсету, болмаса өмірден бір мысалдар келсету. Мысалы және дисперсия тақырыбы болса, мысалы кемпір қосақ туралы айту, кемпір қосақтың қалай пайда болатынын білесіңдер ме деген зерттеу жүргізу. Ары қарай балаларға сол проблеманың, сол құбылыстың жауабын табу үшін оқушылар өздері қайтеді зерттеу жүргізеді. Мұғалім осы жерде жағдайды басқарады, жаңағы өзінің ресурстарымен оқушыларға береді, оқушыларды бағыттайды. Түсіндіру бөлімінде оқушылар зерттеуден жүргізген тақырыптарын түсіндіру керек бір біріне, өзара, болмаса топпен. Мұғалім осы кезде олардың жаңағы жағдайды баға
бақылауда ұстайды. Жетілдіру бөлімінде мұғалімнің берген кері байланысы бойынша жаңағы тақырыптарын ары қарай дамытатын болады, жетілдіреді, кеңейтеді. Бағалау бөліміне келетін болсақ, бағалау бұл формативтолы, яғни критерий бойынша оқушы да мұғалім да біріккен бағалау жүргізетін болады. Келесі проблемаға негізделген оқыту туралы айтайық. Бұл оқушыларды нақты өмірлік жағдайлар мен мәселелерді шешуге тарта отырып, өз білімін мен дағдыны терең меңгеруге бағытталған оқу әдісі. Проблемалық жағдаят ұсынады мұғалім, оқушылар алдымен шешу қажет мәселені алады. Сол бір сабақты проблемадан бастау керек. Оқушы зерттеуші, жауап мұғалім емес, оқушы өзі іздеп табады. Мысалы, бүкіл әлемде тартыс заңы бар екенін бәрін білеміз. Жер бізді қандай да бір өзінің тартыс күшімен бізді ұстап тұр. Яғни денелердің бәрі жерге құлайды. Қолымыздан бір зат тастаса, ол жерге құлайды. Себебі ол тартыс. Ал бірақ бізге біз басқа ғаламшарларды да, жердің серігі мысалы айды да, ғарышқа ұшқан ғарыш кемелерінде біз жер тартады. Бірақ олар неге құлап кетпейді деген проблеманы қою керек. Ары қарай оны оқушылар өздері зерттеп, олардың не үшін құламайтын себебін анықтау керек. Топтық жұмыс, яғни осы проблеманы олар топтың ішінде талқылайды, бірге бірлеседі, пікірлеседі, шешімін жасайды. Яғни коллаборация болады, коммуникация болады. Оқу мазмұнының мазмұны кейін беріледі, алдымен мәселе. Иә, яғни алдымен мәселе, кейін мазмұн. Яғни ресурстар беріледі, ол оқушылар зерттейді, мұғалімнің толықтыруы болады. Сонымен оқушы тартты, сәтті оқып шыға алады деп айта аламыз. Жалпы проблемаға негізделген оқытудың қадамдары: проблеманы белгілеу, зерттеу және шешу жолдарын қарастыру, мұғалімнің қолдауы және жетекшілігі. Яғни проблеманы шешу барысында мұғалім оларға әрқашан қолдау көрсету керек, жетекшілік. Яғни соңында нәтижені таныстыру, проблеманы шешу жолдарын ұсынуы. Жалпы бүгінгі айтар ой: мұғалім компас болу керек, оқушы саяхатшының рөлінде болу керек. Білімді дайын күйде бермейді мұғалім, бағыттайды, басшылық жасайды. Ал оқушы ол өзі іздейді, тәжірибе жасайды, мәліметтер жасайды, қорытынды жасайды, дәлелдейді. Бұл оқушылардың алған білімді бойына тоғытуға, яғни өмір бойы олардың бір бойында қалуға, яғни дағды болып қалыптасуға әсер етеді, көмегі болады деген болу керек. Оқушы белсенді зерттеуші, мұғалім әрқашан бағыттаушы болу керек. Назарларыңызға рахмет.